Орал қаласының әкімдігі 2021-2025 жылдарға арналған тұрғын үй қорын жаңарту бағдарламасын іске асыру бойынша бірқатар шараларды қабылдады. Осы орайда шаһардағы тұрғын үй қорын жүйелеу бойынша жұмыстар жүзеге асырылуда. Қараша айында мемлекеттік жекеменшік әріптестік бағдарламасы аясында апатты үйлерді сүріп, жаңа баспана салу құрылысы басталды. Бүгінгі таңда қала әкімдігі реновация бағдарламасы бойынша тұрғын үй құрылысына инвестициямен 18 меморандум жасасты. Ескі үйлердің тозу дәрежесі бойынша одан әрі жұмыстар жүргізіле бермек. Бүгінгі күні қаланың орталығындағы екі қабатты апатты жағдайдағы үйлер сүріліп, жаңа баспананың құрылысы басталды. Начал строительства планируется. Біздің үйдің құрылысы келер жылдың 2090-ында басталады. Бұл тұрғындардың ризашылығын тудырып тұр. Өйткені біз осы сәтті 20 жыл күттік. Өйткені баспанамыз апатты күйде болды. Осы жылдары тұрғындардың қорқынышы мен үрейі басым болғаны рас. Енді жаңа баспанаға ие болар сәтті асыға күтетін боламыз. Қала бойынша апатты деп танылған 60-тан астам үйлердің тұрғындары реновация бағдарламасына енгізу мақсатында әкімдіктің тиісті бөліміне жүгіне алады. Реновация бөлімі құрылыс және сәулет бөлімімен және халыққа қызмет көрсету орталығымен тығыз байланыста жұмыс істеуде. 2022 жылдың көктем мезгілінде Пугачев 33, Чапаев 49, 51, Аманжолова 14-16 мекенжайындағы үйлерді бұзу жұмыстары жоспарлануда. Және де Искалеев 149, Токай 53, Кекілбаев 56, Жунисов 28 мекенжайындағы үйлер мекенжайы бойынша құрылыс жұмыстары басталып кетті. Реновация бөлімінің мамандары тұрғындар арасында түсінік жұмыстарын жүргізуді жалғастыруда. Сонымен қатар тұрғын үй қорын жөндеу бағдарламасына сәйкесті қатысуға ниет азаматтарға құжат рәсімдеуге көмектесіп жатыр. Ұлықпан Ерекбаев, Рүстем Мешжанов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.